Моңғол елі соңғы жылдар қай салада болмасын қарқынды даму үстінде. Біз бүгін Моңғолияның жоғарғы білім саласы туралы әңгіме қозғаймыз. Білім саласында шоқтығы биік алма-матер Шыңғысхан атындағы ИХСАСы халықаралық университеті. Негізі 1996 жылы қаланған жоғарғы оқу орны 20 жылға жетер-жетпес уақыт аралығында толағай табыстарға қол жеткізді. Алғашқы кезде университеттегі жұмысымызды 4 мұғалім 40 студентпен бастағанбыз. Қазір бізде 7000 студент оқиды. Моңғол елінің түпкір-түпкірінде 10 филиалымыз бар. Осы уақытқа дейін 11000 түлегімізді шырған екенбіз. ИХСАСы университеті Моңғол елінің маңдайалды 5 университетінің бірі. 1700 студент қаржы және экономика ғылымдарын меңгеріп жатыр. 1999 жылы Жапон елімен бірлесе халықаралық қатынастар университетін аштық. Онда қазір 1000-ға жуық студент білім алуда. Корей елімен бірлескен шет тілдер университеті жұмыс жасауда. Қытай елінен келген 17 оқытушы мәдениет саласының мамандарын дайындайды. Бұған қоса университет жанында спорт туризм саласының мамандары даярланады. Университетті IT саласы бойынша тәмамдаған мамандар жоғарғы сұранысқа ие. Және біздің университеттің жанында орта білім беретін мектеп бар. Оқушылар саны 500. Кимучин атты балабақшамызда бар. 200-дей бала сонда тәлім-тәрбие алуда. Балабақшадан докторантураға дейін үздіксіз білім береміз. Университет жанында заң, экономика, спорт, туризм салалары бойынша магистрлік, докторлық қорғалады. Ағылшын тілі тереңдетіле үйретіледі. Royal Britain университетімен бірлескен орталықта 300-дей студент шетелдік мамандардан дәріс тыңдайды. Біздің университет Азия тынық мұхит аумағы бойынша мықты университет атанып, Лондон қаласында патша тәжі сыйлығына ие болды. Жақында Европалық ректорлар клубының мүшесі болдық. ИХСАСы университетінде қандастарымызды білім алуда. Ректордың айтуынша қазақ жастары білімді, талапты, тәрбиелі. Ағылшын, жапон тілдерін өте тез меңгереді. Және университет жанында Байын-Өлгей аймақты қазақ студенттер кеңесі жұмыс істейді. Біздің университетте Бурят, Тува, Әзербайжан ұлтының өкілдері ішкі Моңғолиядан, Қытай және Вьетнам елдерінен келіп білім алады. Студенттік алмасу бойынша қазақ елімен жұмыс істесек деген жоспарымыз бар. Сіздердің телеарналарыңызбен бірлесе жұмыс істеп, қазақ халқының мәдениетімен, тарихи өркениетімен жіті танысып, моңғол халқына соның барлығын жеткізсек деген ойымыз бар.